Сәлем баршаға, сіздермен Арайдың асханасы өте дәмді сочный болып шығатын ұйғыр мантысын жасайтын боламыз. Бір жасағаның өзінде дәл осы рецептпен жасайтын болсаңыздар керемет болып шығады. Алдымен салқын суымызға тұзымызды араластырып аламыз. Одан кейін ұнымызды бір бөлек ыдысқа салып, ортасын ашып, салқын суды үстінен құямыз. Сөйтіп, жай қолымызбен араластыра отырып, қамырымызды илейтін боламыз. Қыздар, қамыры кішкене қаттылау болады. Сол үшін көрсетілген мөлшерден көп суды қоспаймыз. Осылай илеп алғаннан кейін тағы да ыдысымыздан алып, қамырды тағы да қолымызбен жақсылап тұрып илейміз. Бетін жауып пакетке 1 сағатқа қалдырамыз. 1 сағаттың аралығында міндетті түрде қамырды 2-3 рет июын қандырып илеңіздер. Енді салмасына келетін болсақ, ұсақтап туралған сиырдың және де жылқының етін қостым. Және де құйрық май. Оны да 4-1 етіп ұсақтап турап аламыз. Өте дәмді болады, қыздар. Құйрық майдың дәмі тіпті сезілмейді, қатты сезілмейді деп те айтсам болады, себебі көбісі ұнатпайды ғой. Енді пиязымызды саламыз, дәміне қарай тұз, қара бұрыш, зира және де кішкене су қосып жібереміз. Біздің салмамыз дайын болды. Мінеке біздің қамырымыз да сол уақыт аралығында дайын болып шығады. Міне көрдіңіздер ме, қыздар? 2-3 рет илеп жіберсеңіздер, осылай июі күшті болып қанады. Егер илемейтін болсаңыздар, қыздар, арасында кусок осылай дұрыс июі, қамырдың дұрыс июі қанбайды. Сөйтіп біз қамырларымызды бірнеше бөліктерге бөліп, осылай кішкене шариктер жасайтын боламыз. Барлығын алдын ала осылай дөңгелет жасап қойсаңыздар, жаюға да ыңғайлы болады. Кішкене ұнымызды сеуіп, қамырымызды жаямыз. Қыздар, қамырды жұқа қылып жаймаңыздар, қатты жұқа немесе қатты қалың болмауы керек, дәл видеодағыдай жаясыздар. Ішіне молырақ қылып салмасын саламыз да, дәл видеодағыдай бірінен соң бірін осылай өріп шығамыз. Немесе өздеріңіз қамырды мантыны түйу өздеріңіз еркілеріңізге байланысты әртүрлі түйсеңіздер де болады. Маған осы түрі қатты ұнайды. Бірінші рет жасау қиын болады, бірақ ары қарай қолдарыңыз үйреніп кетеді. Өте оңай негізі түйуі. Мінеке көрдіңіздер ме? Осылай әдемі болып шығады. Нағыз ұйғырдың мантысы дәл осылай түйіледі. Барлығын түйіп алдын ала дайындап қоямыз. Енді мантаварканы майласаңыздар да болады, немесе каждый мантыны майға малып алып мантаваркаға салсаңыздар да болады. Қайнап тұрған суымызға 45-50 минуттай пісіріп аламыз. Мінеке қыздар, біздің ұйғырский мантымыз дайын болды. Өте дәмді, өте тойымды болып келеді. Және де қараңыз, көрдіңіздер ме, осыны сочный болып шығады. Міндетті түрде жасаңыздар. Осы видеоны жақындарыңызбен бөлісіп қойыңыздар.